Баянауыл ұлттық табиғи паркы Қазақстанның ерекше қорғалатын табиғи аумақтарының бірі. Сондай-ақ, ел аумағында құрылған ең алғашқы ұлттық парк. Жыл сайын паркке мыңдаған саяхатшы ағыла келеді. Биылда туристердің үлкен ағыла келеді деп күтіліп отыр. Мемлекеттік табиғи парктің жұмыс қарқыны да күшейе түспек. Баянауыл ұлттық табиғи паркі 1985 жылы 12 тамызда ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың қатарына еніп, алғашқы ұлттық парк атанды. Ұлттық саябақтың жалпы ауданы 68 мың гектарды құрайды. Тағы да қосымша бізде ерекше қорғалатын табиғи аумақта Қызылтау қорығы, оның аумағы 60 мың гектар. Біздің өзіміздің штаттық структурамыз бойынша 111 кісі қызмет етеді. Оның ішінде 83 мемлекеттік орман қорғау саласының мемлекеттік инспекторлары, 7 жаңағы пожарлық автотехникамыз бар, тракторларымыз бар жұмылдырылған. Биыл қазіргі таңда биыл біздің орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің қолдауымен қосымша бюджеттік ақша, бюджеттік төлемдер берілді. Ол үшін біз 2 трактор, 2 пожарный автомашина, қосымша басқа да керек, осы орман қорғау саласына керек нәрселерді біз алып отырмыз. Парк аумағында 24 археологиялық табиғи ескерткіш бар, сондай-ақ 4 көл – Торайғыр, Біржан көл, Сабынды көл және Жасыбай осы парк аумағында орналасқан. Парк аумағында 552 өсімдік түрлері бар, оның 5-і Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген. Жыл сайын демалу маусымы ашылған кезде мыңдаған турист өңіріміздің інжу маржаны аталған Баян өлкесінің табиғатын тамашалайды. Курортты аймақта демалушылар үшін экологиялық бағдарламалар мен іс-шаралар ұйымдастырылады. Атап айтқанда, жаяу және атпен серуендеу, шартасқа өрмелеу, құстарды бақылау және көркем соқпақтармен серуендеп саябақтың ең әсем жерлерінде көруге болады. Қазіргі таңда бізде Жасыбай демалыс аймағы бар, Жасыбай көлі мен Баянауыл демалыс аймағы бар, Сабынды көл көлі мен Торайғыр демалыс аймағы Торайғыр көлінде орналасқан. Қосымша бізде Біржан көл көлі бар, біздің аумақта орналасқан. Қазіргі кезде біздің осылай барлық осылай жағдайлар шешуге келген туристердің қосымша бекітілген барлық нұсқамалар бұл Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің құрамында қатаң бақылауда тұр. Ұлттық саябақ қызметкерлерінің құзырына табиғатты өрттен сақтау, қоршаған орта мен жануарлар дүниесін қорғау шаралары кіреді. Ерекше қорғалатын аумақтың тазалығы да басты назарға алынды. Баянауыл ұлттық табиғи паркі ғылыми зерттеу жүргізудің таптырмас орны. Биыл демалу кезеңі 17 маусым күні ашылады. Онда 39 демалыс үйі және 19 шатырлы қалашық жайылады. Биыл мұнда 100 мыңнан астам турист келеді деп күтілуде. Сондай-ақ дәмханалар, сауда нүктелері, балаларға арналған аттракциондар жұмыс істейді. Бұдан бөлек велосипед, катамаранды жалға алуға болады. Ақмаржан Қалымбек, Алексей Мехедов, ЕРТС Ақпарат, Баянауыл ауданынан.